Түнделетіп көшеден өтпек болған азамат жолдың арғы жағына жете алмай мерт болды. Қатты жылдамдықпен келген белгісіз көлік жүргізуші марқұмды қағып кетіп, оқиға орнынан тайып тұрған. Ал жол апатының куәгерлері тез арада жедел жәрдем қызметіне хабар береді. Оқиға орнына келген полицейлер тексеру жұмыстарын жүргізіп, ер адамның денесін мәйітханаға алып кетті. Мен келдім, келсем уже қайтыс болып кеткен. Жаңа қаққан соққан адам қашып кеткен. Тәртіп сақшылары қаза тапқан азаматтың 50 жастағы қала тұрғыны екенін анықтады. Енді қазір полицейлер жаяу жүргіншіні мерт қылған көлік жүргізушісін іздеп жатыр. Кісі өліміне себепкер болған көліктің оқиға орнында мемлекеттік тіркеу нөмірі түсіп қалған. Бірақ соның өзінде күдікті көлік жүргізушісін ұстау әзірге мүмкін болмай тұр. Оқиға орнында автокөліктен түсіп қалған мемлекеттік белгісі бар және сынықтары бар. Сол үшін тиісті сараптамалар тағайындалып, автокөліктің қандай автокөлік екенін кімге тиесілігін анықтау жұмыстары жүргізілуде. Көлік енді мемлекеттік белгісі басқа, ол енді анықтауға жатады. Оны тергеу несі бойынша біз қазір айта алмаймыз, анықталған кезде қосымша ақпарат береміз. Енді көлік жүргізуші ұсталса, ол екі қылмыстық іс бойынша сот алдында жауап беретін болады. Қазір осы істі ашуға байланысты жол патрульдік полиция қызметінің барлық күші жұмылдырылған. Лаура Нақпызы, Бақтияр Ташболатов, Ерболат Сұлтаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.